Қарағандыда Аманат партиясының жастар рухы жастар қанатының белсенділері қаладағы қариялар мен кемтар жандарға тұрақты түрде көмектеседі. Қыздар үйін жинап, ал жігіттер ауласындағы қарды тазалайды. Жыл басынан бері волонтерлар көптеген экоакцияларға қатысты. Соның ішінде Алматы-Екатеринбург жолының Қарағанды облысына тесілі 700 шақырым учаскесі бойындағы қоқысты тазалауға атсалысты. Акцияға қатысқан 400 белсенді жас 3 күнде 40 тонна қоқыс жинаған. Ал қыста негізінен қарттар мен мүгедек жандарға осылай қолғапсы етеміз дейді берсенділер. Бұл біздің бір рет шарамыз емес. Біз көптеген қария кісілерге барамыз. Барып, өздеріне көмектесеміз. Бұл кісілерге қоғамнан тыс қалдырмау керек. Және де осы кісілерге әрқашанда көмектесіп тұру керек.